Армысыздар, эфирде жаналықтар аптабасы дүйсенбіге келген ақпараттар легімен таныстыратын мен Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріміз. Қаламызда ұстаздар күн аталып өтті. Аймақ башысы кәсіби мереке қарсанда облысымыздың үздік мұғалімдерін марапаттады. Қарағанды әкімшілік полиция басқармасы басшысының орынбасары қамауға алынды. Тәртіп сақшысына өз қызметін асыра пайдаланып, қоластындағылардан ақша бопсалады деген айып тағылып отыр. Футболдан ұлттық студенттер лигасы жалауын көтерді. Көптен күткен спорттық шараның салтанатты ашылуына білім және ғылым министрі келіп қатысты. Ұрпақ тәрбиесіне өлшеусіз еңбек сіңірген ұстаздар мерекесі мен мамандық иелерін аймақ басшысы салтанатты түрде құттықтады. Бар кәсіптің патшасы болып саналатын мұғалімдер мейрамы елімізде 10 жылдан бері аталып өтуде. Шара аясында үздік педагогтар 14 номинация бойынша марапатталды. Ең жоғарғы сыйлық 55 жыл еңбек еткен ардагер ұстаз Қабдырахман Әбікеновке бұйырды. Қабдырахман аға Саран қаласы Абай атындағы педагогикалық колледжінде қызмет атқарған. 1 миллион теңгелік сертификатты ағарту саласының үздігіне Қарағанды облысының әкімі өзі тапсырды. Неоднократно занимал первые места среди училищ Советского Союза, а также Республики Казахстан. Өңірімізде 20 мыңға тарта мұғалім бар, 117 педагог ұсынылған. Олардың ішінде 15-і жоғары сыйлыққа лайық деп танылды. Аймақ басшысы қиындығы мен қызығы қатар жүретін кәсіпті игерген жандардың ел болашағы үшін еңбегі өлшеусіз екендігін атап өтті. Мұғалім мамандығы қай елде болмасын ең қадірлі, мерейлі, әлі аса жауапты. Себебі еліміздің болашағы жас ұрпақтың қандай жетістікке жететіні, өмірде қаншалықты табысты, іскер болатыны тікелей сіздерге байланысты. Осынау қуанышы мен қиындығы мол еңбек жолында мықты рух, қажымас қайрат, шығармашылық табыс тілейміз. Жауапкершілігі мен сауабы мол мамандықтың негізгі міндеті адамзатты ізгілікке жетелеу. Бүгінде қаламен қатар ауылдық елді мекендердегі мектептердің деңгейі де өсіп келеді. Заман талабына сай электронды дамумен қатар мектептердегі қағазбастылықтан арылу шаралары қарастырылуда. Мұғалімдерге кәсіби міндетпен қоса әкімшілік талаптарды азайту да келешек уақыттың үлесінде. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Ақтоғай ауданының Тоқырауын толқыны ансамблінің құрылғанына 40 жыл толды. Жарты ғасырлығы жуық өнер айдынында келе жатқан ұжым мерейтойын Қарағанды қаласында ұйымдастырды. Салтанатты мерекеде осынау қасиетті ұжымнан түлеп ұшқан өнерпаздар мен бүгінгі ансамбльдің мүшелері көрермендерге өз өнерлерін көрсетті. Жастық шағым өте шықты дүрілдеп, топырағым Тоқырауын суындеп, Тоқырауын ансамбльден салып, Тоқырауын ресторан гүлдеп. Сон дөстіген мебір сегір кештімен келе жатқан көні көз сол ескіден. Өнер кешінде Ақтоғайлық Берік Мақшонов, Сержан Мұсайын, Дәуренбек Әркен сияқты танымал әншілер әншірқады. Онда халық композиторлар мен бүгінгі авторлардың шығармалары орындалды. Тоқырауын толқыны ансамблін құруға атсалысқандардың бірі Дәртай Сәдуақасов. Дәртай ағаның Абзал Бөкеннің сөзіне жазған Ақтоғай вальсі өнерлі елдің жатқайтатын өлеңін айналды. Бүгінгі кедейлігін түгі емес, жеті атаның түбінде көш бастаған көсем, сөз бастаған шешен бірсе болды, соның шапағаты саған жетеді. Сол шапағат осы елге жеткен. Мүлікті иесіне беру керек. Біз елдің мүлігін тартып алып жеткен жеріміз осы ғой. Мағұлдандық мәдениет сарайын Дәртайдың атына беру керек енді. Ансамбльдің бишілері де мың бір алып, көпшіліктің көңілін көтерді. Тамырын тереңге тартқан ұжым бүгінде облыс көлемінде ғана емес, республикаға танымал болып келеді. Облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков таңдайына ән қонған елдің өнерлі ұжымына биік көріліп, табысқа жетуіне тілек білдірді. Өздеріңіз көріп тұрсыз, өнерлері қандай екен, өте ғажап екен. Осы ансамбльға әрқашанда тілейтініміз бүгін 40 жыл болып атса, толып атса, ертен 50 болсын, 60 болсын, 100 болсын, шығармашылық жетістіктерге жете берсін деп тілегім келеді. Концерттік бағдарламаны ән мен күйге қазақы өнерге сусаған жұрт тұмары қанған жатыңдады. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күн тәртібіндегі негізгі мәселелердің бірі. Оның алдын алу жұмыстары жауапты мамандармен жүргізіліп келеді. Облыс әкімдігі жиында аталған дертпен күресу жайы қаралып, арнайы зерттеу институты облысымыздағы тұрғындардан алынған әлеуметтік сауалнаманың нәтижесін жариялады. Облыс әкімшілігінде өткен жиын барысында ғылыми зерттеу институтының директоры Талғат Ханов сауалнама қорытындысын айтты. Маманның айтуынша, зерттеуге 1800-ден астам адам қатысқан. Олардың жартысынан көбі жемқорлық әрекетіне тікелей кездескендіктерін жеткізген. Талғат Ахмедзиевичтің сөзінше, аталған зерттеу жұмыстары жемқорлықпен күрес бағдарламасы аясында өткізілген. Әлеуметтік зерттеу облысымыздағы аудандар мен бізге жақын орналасқан серіктес қалалардағы тұрғындар арасында ұйымдастырылды. Олардың басым көпшілігі жемқорлықпен күрес мемлекеттің басты міндеті болуы керек деп ойлайды. Қатысқандардың біразын елдегі жемқорлық жайы қызықтырады. Жемқорлықпен күрес жөніндегі аймақтық комиссия отырысындағы негізгі күн тәртібінде бұдан бөлек екі мәселе қаралды. 2015-2025 жылдарға арналған Қазақстан Республикасы антикоррупциялық бағдарламасын жүзеге асыру және көлеңкелі экономикамен күрес жайын таныстырған жауапты мамандар аталған мәселелерді шешу бойынша жұмыстар іске асырылып жатқандығын атап өтті. Олардың жүзеге асырылу жайын қараған облыс басшысы тиісті мамандардың аталған істі қадағалайтынын айтты. Өкінішке қарай кадр таңдауда оны тиісті жұмысқа орналастыру кезінде маманның қасиеттеріне мән берілмейді. Сол себепті аталған жайт орын алады. Әріптестеріме осы олқылықты болдырмауға тапсырамын. Отырыс соңында Нұрмұхамед Әбдібеков аталған дертпен жаппай күресуді іске асыруды тапсырды. Ал қылмыс орын алған жағдайында оған қатысы бар басшылық өкілдері міндетті түрде жауапкершілікке тартылатынын ескертті. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда әкімшілік полиция басқармасы бастығының орынбасары ұсталды. Ерғали Жүкеновтің үстінен қоластындағы қызметкерлері арыз түсірген. Айтуларынша, ол ай сайын қызметкерлерден ақша жинап отырыпты. Облыстағы жемқорлыққа қарсы күрес департаменті құқық қорғау қызметкерлерінің сөзін растап, күдікті ретінде қамауға алды. Қазір алдын ала тексеру жұмыстары басталып кетіпті. Жүкенов уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Қарағанды әкімшілік қызметкерлері Германия Федеративті Республикасының Бундестагы депутаттарымен кездесті. Олардың арасында Қазақстанда дүниеге келіп, сол елдің жоғары қызметін еленген Хайнрих Цертик те бар. Арнайы делегация 3-9 қазан аралығында ресми сапармен елімізде болмақ. Қонақтар Астана, Алматы және Қарағанды қалаларын аралау мақсатымен келген. Жиын кезінде қонақтарды жылы сәлеммен қарсы алған Қарағанды облыстық мәслихатының депутаты Нұрлан Дулатбеков сөз сөйлеп, арнайы делегация өкілдерімен танысты. Шараға аталған елдің елшілік өкілдері облысымыздағы 22 этноорталықтың төрағалары мен облыстық Қазақстан халқы ассамблея секретариатының жетекшісі Ерлан Құсайын қатысты. Нұрлан орынбасарлы Бундестаг депутаттарын екі жақты қарым-қатынасқа шақырып, өз ризашылығын білдірді. Бүгінгі кездесудің маңыздылығына тоқталғым келеді. Бұл шара екі жақты дамытуға және байланыстардың беки түсуіне жағдай жасайды. Бүгінгі кездесу біздің еліміз үшін маңызды. Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Ресми сапармен келген Филипп Лёнгсфельд пен Хайнрих Цертик жиналғандарға алғыстарын білдіріп, Қазақстан мен Германия арасындағы байланыстың мықты екендігін атап өтті. Еліміздің мәдениеті мен тарихына ерекше көңіл бөлінетінін атап өткен олар, мұндағы қуғын-сүргін құрбандарын еске алу шарасының жиі өтілетініне таңғалыс білдірді. Қазақстандағы білім саласында қолданылатын әдіс-тәсілдермен таныстым. Әсіресе өткен тарихты ұмытпау жолында көп насихат жүргізілетіндігі таңғалдырды. Алматының тумасы Бундестагтың депутаты қызметіне дейін көтерілген Хайнрих Цертик, Қазақстан менің өмірімде ерекше орын алады дейді. Туған жеріне 26 жылдан кейін келген ол, бұл елге келіп тәжірибе алмасқанына өте қуанышты. Бұл елге осыншама уақыттан кейін келгендегі мақсат байланыс орнату. Қазір де біріге жұмыс жасауға ниет етіп отырмыз. Сапар соңына дейін жинаған тәжірибені алып, Германияға тоғайған көңілмен қайтамыз. Делегация Долинка елді мекендегі саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған мұражайды, сонымен қатар облыстық Видергебург неміс орталығын аралап көрді. Жиын соңында қонақтарға елімізде тұрып жатқан халықтар туралы кітаптар сыйға берілді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды тас жолдарында жаңа белгілер пайда болды. Бұл күн көзінен қуат алатын заманауи ескерту құралдары. Ол жол көлік апатын алдын алуға мүмкіндік береді, дейді мамандар.
Екі жолды бөліп тұратын ақ жолақтың үстіне орнатылған нүкте кеш түсе жарқырап тұрады. Түнде жарық шашып, көліктердің қарсы бетке өтіп кетпеуін қадағалаушы құрылғының 1575 данасы Корея елінен жеткізілген. Екі жылдық кепілдемесі бар жол белгілері жергілікті бюджет есебінен алынған көрінеді. Біздің тараптан жүк көліктеріне бұл трассадан жүруге тыйым салынды. Біз арнайы белгілер орнатамыз. Қазірдің өзінде барлық фирма өкілдеріне 15-ші магистральді жолдан өтпеулерін өтініп жатырмыз. Бұл әлемдік стандартқа сай дүние. Спонсор показа Galaxy Group. Производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду-не буду не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Қарағандыда елбасы ұсынған 100 қадамды қолдау мақсатында «Мен елім мәңгілік ел» атты флешмоб өтті. Қазақ хандығының 550 жыл толуына орайластырып, 150 адам алаңға шығып, елбасы ұсынған жобаның тетіктерін талқылады. Қолдарына мемлекеттік ту түсте шар ұстаған тұрғындардың көбі студенттер мен оқушылар. Олар осы арқылы елін сүйетін, елбасына қолдайтынын, болашаққа деген сенімдерін көрсеткісі келіпті. Президенттің айтқан әрбір қадамы Қазақстанның жас өрендеріне арналған. Білікті әрі білімді жастардың арқасында жүзеге асады деп отыр. Ал үрленген 100 шарды көк аспанға ұшырудағы мақсаттары бейбітшілікті насихаттау екен. Қараған, біз қарағандылық біз деген Қазақстанның жастарының, Қарағандының жастарының патриотизмдарын ояту мақсатында жасалып жатыр. Бүгін бізге қатысқан жаңағы студенттер қатысты, оқушылар қатысты. Қаламызда футболдан ұлттық студенттер лигасы өз бастауын алды. Жоғарғы оқу орындарының жастарынан құралған топтар арасындағы жарыстың ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов қатысты. Өзі оқу ордасын республикалық деңгейде танылуын мақсат тұтқан спортшының бірі Айбар Қожанов. Аталған спорт түрімен 5 жасынан айналысып келе жатқан ол, бүгінде Қарағанды экономикалық университетінің магистранты. Өзінің білім орнын ел көлемінде таныту үшін аталған жарысқа қатысып отырған көрінеді. Біздің командамыз жарыс алдында үлкен дайындықтан өтті. Аптасына 3 реттен машықтандық. Республикалық деңгейде топ жарып, жүлделі орын аламыз деп үміттеніп отырмыз. Қарағанды экономикалық университетінің спорт кешенінде басталған шараны өткізуге Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі, Қарағанды облыстық жастар саясат жөніндегі басқармасы және аталған жоғары оқу орны ұйытқы болды. Ашылу кезінде сөз алған Аслан Сәрінжіпов мұндай жарыстар бұқаралық спортты насихаттауда көп септігін тигізетінін айтты. Әлемдік деңгейдегі жарысқа шаһарымыздың командалары жолдама алатынына сенім білдірді шенеунік. Сол
2014 жылы Астана және Алматы қалаларының жоғары оқу орындары командалар қатысуымен басталған көктем-күз маусымдық жарысқа биыл Қарағанды мен Шымкенттің топтары қатыстырылып отыр. Ұлттық студенттер лигасына командалардың тартылуы оның танымалдылығы деңгейінің артқан дейді ұйымдастырушылар. Турнирге Қарағанды қаласындағы 4 жоғары оқу орнынан жасақталған командалар қатысады. Олардың қатарында Қарағанды экономикалық университеті, Болашақ және Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеттері бар. Аталған жарыстың финалдық кезеңі қараша айының 2-ші жартысында Алматы қаласында өткізіліп, жолдама алған команда еліміздің көк байрағын Бразилияда желбіретуге мүмкіндік алады. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Талай кәсіби медициналық мамандар түлетіп отырған Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің құрылғанына 65 жыл. Осынау айтулы мерейтойды оқу ордасы ерекше атап өтіп жатыр. Мұнда өтіп жатқан 3-ші Орта Азиялық халықтарының ғылыми практикалық конференциясы аталмыш мерекеге орайластырылды. Университет бастамасымен өткізіліп отырған конференция алғаш рет 2012 жылы ұйымдастырылған. Бірінші рет Орта Азия бойынша медициналық білім беру өкілдерінің басын қосқан оқу ордасы денсаулық сақтаудағы маңызды сұрақтарды талқылау мен тәжірибе алмасуға жиналған көрінеді. Басшылықтың сөзінше мерейтойды тойлау аясы кеңейтілген түрде өтпек. Біздің университет бұл мерейтойды үлкен дайындықпен атап өтіп жатыр. Бүгінгі конференцияға біраз елдерден қонақтар келді. Ұйымдастырылған іс-шаралар қатарында түрлі шеберлік сабақтары мен дөңгелек үстел жиналыстары бар. Сонымен қатар студенттерге арналған олимпиадалар мен спорттық шаралар ұйымдастырылады. Конференция аясында бірқатар шараларды өткізу жоспарланып отыр. Еліміздің дәрігер мамандары түрлі елдердегі медициналық білім беретін оқу орындары мен клиникаларынан келген профессорлармен пікір алмасып, медицинадағы жаңашылықтарды қолдану туралы тәжірибе алмасады. Білім алушыларға арнап шеберлік сыныптарында өткізу қолға алынып отыр. Ұлттық ғылым академиясының академигі Төрегелді Шарманов аталған мерекемен құттықтауға арнайы келген көрінеді. Арман қаратам мен осы университетті дами бергім келеді. Арман қаратам сау бұл университет мен қанар емес халқымыздың мақтанышына, ол халықтың өзінің өмірінің сапасын өзгертуге, денсаулығын жақсартуға ол баяғы орнынан артпаса кемтіспейтін үлкен оқу орын деп есептеймін. Қазақстандағы үздік 10 жоғары оқу орындарының тізіміне кіретін Қарағанды мемлекеттік медицина университеті шетелдік ұйымдардың қатарында. Сапалы білім беріп, саналы кәсібиелерін түлетіп жүрген университет мерекені жаңаша форматта тойлау арқылы елдер арасындағы байланысты бекіте түспек. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Гиппократ клиникалық емханасында жаңа орталық ашылды. Онда емделушілердің уақыттарын текке жоғалтпас үшін телефон арқылы хабарласып, барлық қажетті ақпаратты алуға болады. Аталмыш шараны жүзеге асқанына бір апта болды. Тәулік бойы жұмыс істейтін байланыс орталығына кез келген уақытта алдын ала жазылуға болады. Жаңа орталық 42-тің 23-нен бастап жұмыс істейді. Онда 4 оператор қызмет атқарады. Операторға күндіз-түні емделушілер хабарласып жатады. Инновациялық жүйенің тиімділігі емделушілер кезекке тұрмай-ақ дер уақытында бар жұмысын бітіре алады. Сонымен қатар қоңырауға тез жауап беріледі. Мұнда ең бастысы емделушіге назар аударылады. Телефонмен хабарласқан жан 30 секундтың ішінде керекті жауап ала алады. Емделушілерге 10 секундтың ішінде 95% қажетті мәлімет беріледі деп ойлаймын. Тиісті дәрігерді қалаған уақытында шақырып кеңес алу үшін жүйкені тоздырып та әуре болмайсың. Кәсіби мамандар қоңырау шалған адамға кеңес беріп, дәрігердің бос уақытына қарай тізімге тіркеп қояды. Гиппократ клиникасы өз тұтынушылары үшін қызмет атқарады. Кол орталығы емдеуге керекті құрал жабдықтармен жабдықталған. Медицинаның сапасы негізінен дәрігердің ауруға қызмет көрсетуімен анықталады. Ауруға өзіңнің ең жақын адамыңдай қарамасаң, оның дертінің жазылуы да неғайбыл. Біз аптаның 7 күнінде де емдеушілердің көңілін табуға тырысамыз. Жаңа жүйеде осы мүдде бойынша жүзеге асты. Гиппократ клиникасына қазанның 15-ні дейін тегін тіркелуге болады. Емхананың қаралушыларына қажетті жағдайдың бәрі жасалған. Тіпті ауруға лайықталған көлікпен дәрігерді үйге шақыруға да болады. Аурудың себебін анықтау балалар емханасы, стоматология бөлімі және стационар тәулік бойы жұмыс істейді. Атаулы мереке күндері емдеу тегін атқарылады. Ал тіркелмеген тұрғындар болса, жеңілдіктер де қарастырылған. Толық ақпаратты Гиппократ сайтына немесе байланыс орталығының 9202 телефон нөміріне хабарласып білуге болады. Жаңабек Нарев, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тобылға Шахтердің қауқары жетпеді. Сенбі күні қарағандылық футболшылар өз алаңында қостанайлық ұжымды қабылдады.
Ойнын алғашқы бөлігінде Шахтер командасы қарсыластарын өз қақпасын маңына да жақындатпаған еді. Тіпті алғашқыда сабырлық танытқан тобылдың қақпасына бірнеше рет гол салуға ниеттенсе де соққы жасай алмады. Тартысқа толы болған кездесу 2-1 нәтижесімен қостанайлықтардың пайдасына аяқталды. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүресіңізші.